Президент Касым Жомарт Токаев Ресей мемлекеттік думасының төрағасын қабылдады. Кездесуде Қазақстан мен Ресей арасындағы көп жақты стратегиялық серіктестік пен одақтастықты нығайту мәселелері талқыланды. Касым Жомарт Токаев пен Вячеслав Володин сауда-экономикалық, мәдени-гуманитарлық ынтымақтастық, сондай-ақ еуразиялық интеграцияның келешегі жөн деп пікір алмасты. Президент көпжақты ынтымақтастық аясында парламентаралық байланыстарды одан әрі нығайтуға және Қазақстан мен Ресей халықтарының мүддесі үшін екі жақты серіктестікті барынша кеңейтуге шақырды.